Иран Израиль мен ақштан кек алуға серт беріп, Парсы шығанағына жаңа қауіп туындады. Парсы шығанағына Иран, Ирак, Кувейт, Сауд Арабиясы, Бахрейн, Қатар, Біріккен Араб Әмірліктері мен Оман кіретінін сіздер білесіздер. Және Қытайдан Си Цзиньпин жаңа одақ құруға шақыратынын айтты. Жалпы Қытай экономикалық қана емес, әрине саяси күшінде көрсеткісі келетін сияқты. Бұл ретте Украинаның президенті Зеленский Ұлыбританиядан кейін Испанияға келді және Испанияның патшасымен кездесті. Премьер-министр Педро Санчеспен кездесті. Қазір білесіздер, Украинаның дрондары әлемге қажет болған сияқты. Өйткені Иранның шахет дрондарымен Украина 4 жылдан бері алмасып келеді. Әрине Иран өзінің көршілеріне қауіп төндіріп, әсіресе мұнай танкерлерін және ақштың базаларын атқылай бастағаннан кейін, әрине Иранның қаруына төтеп беретін, Иранның қаруымен күресіп үйреніп қалған Украинаның әскерлеріне де, Украинаның дрондарына да сұраныс артқан сияқты. Соны пайдаланған әрине Зеленский қазір Ұлыбританиядан да, міне енді бүгін Испаниядан да осы дрондар бойынша жаңа келісімшарт жасағысы келетін сияқты. Сәлем достар, армысыздар ағайын, есімім Аида Қыдырбай. Мен әлемдегі жаңалықтарды, оның ішінде Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен Европадан бөлісемін. Украинада 10 жылдан бері тұрдым, тілшілік қызметімді атқардым. Сондықтан Украинаның саясатын және соғыс басталған кезде мен сол елде болдым. Қазір әлі де Украина соғыспен қалай күресіп жатқан, жалпы қалай соғысып жатқанын әрине куәгер ретінде жақсы білетін адамын. Сондықтан осы тақырыпты өзімнің YouTube арнамда талқылап жүрген тілшімін. Сондықтан комментарий жазыңыздар, арнама жазылыңыздар. Бұл қазақ тілді ақпараттың, ана тілді контенттің алға қарай жылжуына көп септігін тигізеді. Олай болса кеттік. Иран әрине ақштан да Израильні кек алуға серт беріп, әсіресе оның қауіпсіздік саласында басшысын бірінші күні 28 ақпанда Әли Хаменеи, яғни басты рухани көсемі осы ақштың және Израильдің операцияларынан кейін бірінші күннен ақ қаза болғанын білесіздер. Бірнеше 40 күнге жуық осы қаралы күн болды. Енді Лариджани деген қауіпсіздік саласында өте мықты тұлғаның да мерт болғаны анықталды. Сондықтан да әрине Иран осының бәрін ескере отырып, ақштан Израильдің кек алу үшін Парсы шығанағында жаңа қауіп төндірді. Жаңа қауіп дегеніміз не? Ол мұнайы бар, газы бар. Енді Парсы шығанағында ылғи мұнай көп, газы көп, ең мықты бай мемлекеттер отырғанын білесіздер. Солардың әсіресе көршілеріне Біріккен Араб Әмірліктері бар, Кувейт бар, Бахрейн бар. Солардың бәріне Иранның оғы ұшып жатқан жайы бар. Иранның оғы ол әрине баллистика, Иранның оғы ол әрине дрон. Сондықтан да бай елдер, мысалы Біріккен Араб Әмірліктері өзінің ақштың базасының жанында және мұнай қорының базасында осыда дрондарды қағып алатын, баллистиканы қағып алатын, әуені қауіпсіздігін қамтамасыз ететін құралғы орнатыстырылып жатыр. Бірақ сол құрылғылармен де әрине айналысатын адам керек. Ол үшін әрине Зеленскийдің, оның ішінде Зеленскийдің әскерінің дрондардыңға сұраныс түсті. Соны ескерген Зеленский бір жағынан Ұлыбританияда да, енді бүгін Испанияда да осы мәселені көтеріп, екі ел арасында келісім шарт жасақсы келетін сияқты, және ол өте дұрыс деп ойлаймын. Ұлыбритания, енді бұл менің ойым әрине, Ұлыбританияда жүргенде Зеленский күніне Украина қазір 2000-ға жуық дрон өндіретін айтты. Оны орыс тарапы да, Украинаның дрондары әсіресе Starlinkпен қосылғаннан кейін тікелей эфирде көрсететін мүмкіндіктерді арттырған. Сондықтан бұл қазір сұраныс артып тұрғаннан кейін әрине Зеленский келісім шарт жасағысы келеді. Келісім шарт дегеніміз ол мүмкіндік, ол инвестиция, дрон зауытын арттырғысы келеді. Мысалы күніне 2000, одан кейін 5000, яғни Украина өзінің қауіпсіздігін, өзінің егемендігін тек қана өзінің әскерлеріне сенетін сияқты. Ал кепілдік дегеніміз осы. Енді Израильге келетін болсақ, әскерін күшейтіп, Ливан шекарасында операцияларын үдетті. Және Кабулдағы жарылыс туралы да айта кеткім келеді. Жүздеген тағдырды өзгертті. Мысалы 400-ге жуық адам қайтыс болған деп жазады Кабулда. Ал енді Ауғанстан астанасында
оңалту орталығында болған жарылыс бұл. Яғни және оңалту орталығында болған жарылыстан Ауғанстанның мәліметі бойынша сол ең үлкен 400-ге жуық адам қаза тапқанын айтады. Бұл орталық есірткіге тәуелді азаматтармен айналысатын енді емханалардың бірі деп айтсақ болады. Қайғылы жағдай жүздеген адамның өмірін өзгертті, өмірін қиды. Енді бұл Ауғанстанның мәліметі бойынша, бірақ ірі ақпарат агенттіктері дәл 400 адамның қайтыс болғанын растаған жоқ. Енді Ауғанстанда бәлкім асырып айтуы мүмкін, бәлкім кем айтуы мүмкін. Әрине, мен мысалы Украинадан ақпарат таратқан кезде дәл сеніп көзіммен көргеннен кейін айтамын. Ал енді Ауғанстанда мысалы 400 адам қайтыс болды деп береді Ауғанстан тарапы, бірақ ірі халықаралық агенттіктер әлі бұл ақпаратты растаған жоқ. Растағаны ол шынымен де үлкен жүздеген адам деп айтады, жүздеген шығын болды деп айтады. Өйткені оқ дәл орталыққа келіп тиген. Сондай-ақ Израиль әскери күшін арттырып отырғанын айттым. Израиль Хизбаллаға қарсы операция аясында әскер санын 2 есеге арттырып, Ливанның оңтүстігінде үйлерді тінтуді жалғастырды. Енді Ливандағы Хизбалла құрылымы ол қашанда жаңағы Израиль мен қырғиқабақ соғыста, және Ливанның ресми билігі қаншама рет шығып жаңағы бұл біз емес, бұл Хизбалла деп айтса да, әрине Хизбаллаға үлкен жауапкершілік артып отыр. Жалпы Хизбалла мен Израильдің арасы өте тығыз. Бұл Хизбалланы Иран қаржыландырып келген деген мәлімет бар, және сондықтан да әрине Иранға соғыс бастаған кезде бұның ең маңызды тұсы Израильге. Израиль Американың қолымен осы Иранға соғысты бастады деп айтып жатады. Өйткені ядролық қару болсын, Хизбалла болсын, олардың ең алғашқы, ең бірінші жауы әрине олар Израиль. Және мен мынандай қызық бір сарапшаны оқыдым. Неге орыстар Украинаға соғыс аша алады, неге ақш пен Израиль мысалы Иранға соғыс аша алмайды, оған бүткіл әлем қарсы деп. Енді бір нәрсені айта кетуге керек. Және Израильдің баспасөз қызметі, оның ішінде YouTube-та өте танымал Сергей Ауслендер деген блогер бар. Соның айтуы бойынша, әсіресе қазақстандықтар бізді айтып отыр. Біз көбінесе Иранға өте жақ екенбіз, Израильдің әрекетін көбінесе сынайды екенбіз. Енді оған жауап ретінде әрине оған келісуге де болады. Өйткені Иранның о басты билігінде де, және Иранның режимінде де олар шынымен де жаңағы Израильді ашық түрде өздеріне жау көреді, және Израильдің көзін құрту мақсат деп табылады. Ал Украина қаншама жылдан бері орыстарды өлтіру біздің мақсатымыз деп айтпаған, орыстардың өміріне араласпаған, өздерімен жүрген, оларды неонацид, фашист деп әрине жариялап алғаны олар тек қана орыстардың, Ресейдің пропагандасы. Және айта кету керек, Оскарды осы жылы орыстың қарапайым мұғалімі документальный фильм жасап, жаңа деректі фильм жасаған азамат алды. Оның фильмінің құндылығы ол жаңағы Ресейдің мектептеріндегі пропаганданың қалай жүзеге асып жатқанын көрсеткен. Менің ойымша бұл өте қазіргі кезде дұрыс ақпараттың бірі. Өйткені біз көбінесе саясатты айтамыз, біз көбінесе жаңағы билік басындағы мәлімдемені айтамыз, ал ең негізгі, ең қауіпті нәрсе ол мектептегі балалардың улануы, ақпаратқа улануы бұл ретте. Өйткені Ресей өзінің тарихын қайта жазды, кітабын қайта шығарды, оның ішінде көршіге деген сондай өшпендік жатыр, тарих толық бұрмаланған, Украинаның жері емес, орыстың жері екен, Украина халқы талай жылдан бері орысты қорлаған екен, орыс тілі үшін жаңағы кемсіткен екен, олай ешқандай болмаған, ол жақта ешқандай нацистер де, фашистер де жоқ, бірақ
кітапты оқысаң, телевидениеден көрсең, шынымен де Украинаны жек көріп кетуге болады орыстың көзімен. Ал осы Оскар алған фильмде де тамаша көрсеткен, мектептен бастап оларға арнайы дәріс оқып, сол дәрістің ішінде шынымен де Украинаға не үшін соғыс ашқандарын, қандай қауіп төнгенін орыс әлеміне, соның бәрін тұнып тұрған өтірік, жас балалардың миын улау мектептен, ол әрине өте қауіпті құбылыс. Мектепі бір бөлек, университеттерінде де сондай дәріс көп оқылады. Сол дәрістің ішінде әрине армияға шақыру бар, әскерге, өйткені бәрі контракт бойынша, және Украина мен Ресей арасындағы соғыс енді 5-ші жылға кетті. Және енді қайтадан Израиль, Америка, ақш-қа оралатын болсақ, әрине Трамп әрі қарайда НАТО елдерін және Европаны осы соғысқа араласуын, оның ішінде Армуз бұғазы жағдайын реттеуге шақыруда, қаруларын жіберуге, бірақ Европада, оның ішінде Испанияда әрине бұл соғысқа қатты қатысқысы келіп отырған жоқ. Оның ішінде Қытайдан келген мәлімет, Қытайдың Си Цзиньпині батысқа төтеп бере алатын, Европаға төтеп бере алатын жаңа серіктестік, жаңа одақ құруға шақырады. Мысалы, Түркменстанда көп газ бар, және осы Қытайдың көздегені әрине экономикалық әлемге ықпалы өте зор. Енді саясатта да осы Қытай өзінің орнын ойып тұрып көрсеткісі келетін сияқты. Және сіздердің комментарийларыңыз қалай Қытай бойынша? Біз енді екі оттың ортасында отырмыз. Қазақстан қандай саясат ұстануы керек? Әрине Иранға қатысты, мысалы, Иранның билік басындағылар өлген кезде Қазақстан өзінің атынан қайғыру хатын жолдады. Өйткені біз Иранға өте жақын отырған мемлекетпіз. Мысалы, 600 километр Каспийден тікелей жалғайтын болсақ. Сондықтан әрине, мысалы, Иран Түркменстанға өзінің жаңағы қаһарын жөнелтіп, сол жаққа оқ атуы мүмкін екенін мәлімдеді. Енді білесіздер, Иранның оғы 2000 километр шақырымды еңсереді. Сондықтан әрине Ираннан көп елдер, мысалы Европада, бірқатар араб елдері де қатты соғыспай, араласпай жақсы аяқтағысы келеді. Тіпті Әзірбайжанның өзі, мысалы, Иранның соғысы Әзірбайжанға да келді, Түркияға да келді, бірақ олар ашық соғыстан бас тартып отыр. Сіздердің пікірлеріңіз қандай? Жазыңыздар менің арнама, және келесі кезекте бұл тақырыпты біз әрі қарай өрбітеміз. Ал сіздердің тараптарыңыздан әрине арнама жазылу және коммент қалдыру.